Достар, сәлем. Менің арнама қош келіпсіздер. Мен бүгін сіздерге серуендеге арналған сөмкемде не бар деген видео түсіргелі отырмын. Яғни мен сөмкем осындай болып келеді. Мен бұны серуендеге шыққанда балалармен ұстаймын. Яғни ішінде осы сөмкенің барлық керек заттары бар. Балаларға да өзіме де. Қазір соны сіздерге ашып көрсетемін. Менің сөмкемде қарап отырсаңыздар, ең бірінші телефоным бар. Телефонымды міндетті түрде салып жүремін. Келесі зат ол мынандай пюренің ыдысына салынған жаңағы масала шыбын нелерден қорғайтын мен өзім қолдан жасаған сондай сұйықтық. Міндетті түрде ұстап жүремін екен. Кешкі уақытта, қазіргі уақытта сондай масалар көп, балалар жем болады. Осыны үстілеріне сепсем, маса жоламайды. Бұл жасау оңай, яғни суға бір пачка ванилиннің жартысын салып жүрсеңіздер, сіздерге ешқандай маса жоламайды. Келесі зат неке көріп отырғандарыңыздай май бутылкасы. Қазір мен оны жақыннан көрсетемін. Бұған су нетемін, су құямын, өте ыңғайлы сондай. Сондай ыңғайлы, су құйып жүргенде, су ішкенде қақпағы бар, және де ішінде ішетін несі де сондай ыңғайлы. Ешқандай су төгіліп кетпейді ішіп жатқан кезінде. 500 мл-лік қызым да ішеді, осыдан өзім де ішемін. Бір неткенде серуендеге шыққанда біз өтіп тастаймыз. Келесі заттым ол жөргек. Бұлыма аламын, өйткені себебі мысалы үлкен дәретке отырып қойса, не болмаса керек болып қалған кезінде мен міндетті түрде ұстап жүремін. Кешіріңіздер, менің қызым маған мешать етіп жатыр, видео түсірмей осылай. Видео түсірер кезінде осылай құтырып кетеді, ол жағаласып. Сондықтан кешірім сұраймын. Келесі зат ол влажный салфетки дейді ғой. Сулы салфеткалар міндетті түрде өзіммен бірге жүреді. Осындай менің заттарым серуендеге арналған. Осыларды мен міндетті түрде өзіммен бірге ұстап жүремін. Қажет заттар бүгінге осы. Менің арнамнан алыстамаңыздар. Жаңадан видео күтіңіздер. Сау болыңыздар.